әлем бойынша табиғи газды тұтыну мөлшері артқан сайын оны экспорттайтын елдерге көрсетілетін қысым да күшейіп келеді. Сондықтан көгілдір отын саудалайтын мемлекеттер бірлесе қимылдау арқылы ортақ мүддені қорғау тиіс. Мәскеу қаласында өткен газ экспорттаушы елдер форумының екінші саммитінде Ресей президенті Владимир Путин осылай деді. Жиынға Иран, Венесуэла, Боливия және Гвинеяның президенттері мен оннан аса өзге де мемлекеттердің үкімет мүшелері келді. Форумға бақылаушы ретінде қатысқан еліміздің делегациясын Қазмұнайгаз компаниясының басқарма төрағасы Ләззат Қиынов бастап барды. Саммит кезінде әлемдегі газ саудасының 60%-ына иелік етіп отырған елдің өкілдері нарықтағы баға тұрақтылығын қамтамасыз етіп, газды қолдану аясын одан әрі кеңейте түсу мәселелерін талқылады. Отырыстың соңында тараптар бұл ниеттерін құжат жүзінде бекітіп, Мәскеу декларациясына қабылдады. Біз газ нарығындағы тұрақтылыққа қол жеткізуіміз керек. Ол ешбір саяси ахуалға тәуелді болмауы тиіс. Газды сатушы да, оны тұтынушы да ертеңгі күніне сенімді болғаны жөн. Газ өнеркәсібін дамытуға қаншама миллиардтап инвестиция құйып жатқан компаниялар бұл қаражаттың ертең қайтатынын білуі керек. Осы және өзге де негізгі мәселелер бойынша форумға қатысушылардың ортақ пікірде болғанына қуаныштымын.